Бэйби Али! Биби! Ханшай, қара, мен ұша аламын. Әли, сен батыр. Ханшай, аспан қарайып кетті. Жаңбыр жауды. Бұлт. Аспан күркірейді. Жылар жерге салқын Әли, шегеді. Жүгір! Бұлт қайдан келді, су қайда кетті? Дана ата бізге сырын ашты. Тамшы, Жаңбыр, тамшы, найзағай. жаңбыр, күн Ханшай, жылытты, су жаңбыр қалай жауады? Аспан жылай ма? Білмедім. Табиғат ең үлкен сый. Әли, мен білемін, кім жауап береді. Дана ата біледі бәрін. Жүр, Дана ата, жүрейік. Жаңбырсыз гүл өспейді. Жаңбыр Ассалаумағалейкум, Дана ата. Уағалейкум ассалам, Алижан. Дана ата, менің сізге сұрағым бар. Жаңбыр қалай пайда болады? Қара, Алижан, жер бетінде өзендер бар, көлдер бар, теңіздер бар, су жұтады, буға айналады. Суық болады, тамшылар бірге бұлт болады. Су жоғары ұшады, бұлт болады. Және жаңбыр болып түседі? Дәл солай, Алижан. Міне, Алижан, су жерден жоғары көтеріледі, бұлт болады, жаңбыр болады және Қайта келеді. Үнемі, Әлижан, табиғат солай жұмыс істейді. Керемет, иә, енді білемін. Дана ата, ал найзағай неге ойнайды? Мен қорқып кеттім. Қорықпа, Әлижан, найзағай қорқынышты емес. Қара, бұлт ішінде күш жиналады. Өте көп күш бір-бірімен соқсады, және жарық шығады. Ол найзағай. Аласында. Мінекей, Әлижан, білім. Қорқынышты жеңеді. Рахмет, Дана ата, мен енді бәрін білемін. Сұрақ қою ең үлкен батылдық, Әли. Сен батыл баласың. Әли, тез қара, кемпір қосақ. Біздің каналға тіркеліп, жүрекше басуды ұмытпа, балақай. Ұмытып қалса ше? Ұмытпа!